Сәлем достар, бүгін сіздермен алабұға балығынан пирог жасайтын боламыз. Бірінші балығымызды қабығынан тазартып филесін аламыз. Алабұға балығын тазартудың жолы менің YouTube каналымда көрсетілген. Толықтай қарап кетіңіздер. YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Енді осы филені соломка етіп тураймыз. Енді маринадтаймыз. Маринадтау үшін бізге тұз, бұрыш және балыққа арналған дәмдеуіштерді қосып, маймен араластырып, жарты сағатқа қойып қоямыз. Енді балығымыз маринадталғанша картошкамызды кубиктеп турап аламыз. Ұсақтап. Және пиязымызды да осылай ұсақтап кубикпен турап аламыз. Енді қызып тұрған табаға майымызды құйып, үстіне пиязымызды салып, сары болғанша қуырып аламыз. Үстіне филемізді қосып, балығымызды қосып араластырып, 5-7 минутқа бұқтырып қоямыз. Одан соң үстіне картошкамызды салып, 15 минуттай пісіріп аламыз. Начинкамыз дайын болды. Енді қамырымызды аламыз. Қамырымызды екіге бөліп, қамырды кез келген қамыр жасауға болады. Менде кәдімгі дрожжевой қамыр. Осылай табаға билеп алып, табаға саламыз. Үстіне начинкамызды, суыған салмамызды салып, үстін екінші қамырмен жауып, осылай әдемілеп жауып шығамыз. Үстіне жұмыртқаның сарысын жағып, вилкамен, шанышқымен тесіп шығамыз. Үстіне кунжутты сеуіп, 180 градуста духовкада 30-40 минут пісіретін боламыз. Міне пирогымыз дайын болды. Енді осыны кесіп, ысылай кесіп жесеңіздер өте дәмді болады.